Егінегіп жетістікке жетпеген Қостанай облысының әкімі Нұралы Сәдуақасов енді мұнайша танып көрмек. Билғы жиын терім тағы да жоспардағыдай болмайтын түрі бар. Ауарайының қолайсыздығын сылтау өткен бидайлы өлкенінің башысы мұны соншама дабырағылудың қажеті жоқ дейді. Есесіне Торғай өңірінен табылған мұнайға ег артатын жасырмай отыр. Бүгін Астанаға арнайы баспасөз мәслихатына келген Нұралы Сәдуақасовтың әкім болған 2 жыл ішіндегі келеңсіздіктерін тілшілер тізбелеп береді. Қостанайдағы неке сарайының ашылуында білдей облыс әкімінің қазаққа жаттастырды дәріптеген сәті болды. Осылайша Астанаға келмей тұрып, Нұралы Сәдуақасовтың атағы жер-жерге тарап үлгерген еді. Қызығы сол, шіркеудегі әулелердің қатарына суретін салғызған бұрынғы әкімнен қалысқысы келмеді ме, аймақ басшысы матрешкаларға өзін бейнелетіп, айды аспанға бірақ шығарған болатын. Что касается матрешки, я в принципе не имею к этому никакого отношения, потому что как только об этом узнал, я направил туда своего помощника, попросил его выкупить, я выкупил ее. Бұған қатысым жоқ дегенмен журналистер облысқа қарасты Қарабалық ауданы әкімінің орынбасары елордадағы мейрамханалардың бірінде 1,5 миллион теңгеге түстеніп таңғалдырған ұмытпапты. Алайда Сәдуақасов мырза тиісті адамдар жауапқа тартылды деп өзінің басын арашылап алды. Тіпті 16-90 тәуелсіздік мерекесіне жөнді көңіл бөлмейтінін де қысылмай айтты. Неге жаңа жылға дайындықты ерте бастадыңыздар? Кеш бастаса, кеш айтасыз дейсіз. Ертерек бастаған. Анда тағайындалған 2 жыл ішінде әкімдер арасындағы рейтингтің соңында жүретіндігін бетіне басқанда Шығыс Қазақстан облысы әкімі Бердібек Мәшбекұлының сөзін қайталаймын деп білдірді. Нұралы Мұстафаұлы әріптестерінен гөрі қалталы олигархтарды жақсы танитын сыңайлы. Мне очень понравилось, как отвечал на этот вопрос Бердібек Мәшбекұлы, кешірім сұраймын, әкім Восточно-Казахстанской области. Мәслихат уақыты бітті дегенде облыс басшысы баяндамасын тастай қашты. Дегенмен лифт алдында ұстап алып, Торғай өңіріндегі мұнай кенішінің болашағы туралы сұрадық. Көбісі ойлайды, ол жақта жоқ деп. Но бірақ сол совет кезінде жасалынған бір проект болынған. Бірақ сол Жангелді жақта соны көтерілсек, сол жақтың Жангелді ауданы, Амангелді ауданы арқалық жағына өте көмек беретін еді. Жалпы тағы да орындары болады, экономикаға, налогтарға соны жақсы болатын еді. Без тебя, без твоей любви, богатства всей земли мне будет мало. Қостанай облысының тізгінін қолына алғаннан бері гитара ұстаған өңір басшысы ала жаздай ән айтып, қызықпен жүріп жазды өткізіп алған сияқты. Өйткені мамандығы агроном болса да, Нұрлан Сәдуақасовтың тұсында бидайлы өлке егін жинаудың рекордтық көрсеткіштерді көруден қалды. Аймақ басшысы енді мұнайға үміт артып, әнші әкім агрономдықтан мұнайшыға ауысатын сыңайлы. Бақтыр Әлібай, Санат Иманғалиев, Информбюро, Астана.